Бүгін көктемнің алғашқы күні, күн жарқырап тұрғанымен аяз әлде де бар жандарым. Біз Астанада тұрып жатырмыз. Мына кружканы көрсетіп жатқан себебім, кружканың түбінде керемет сөз жазылған екен. Фикс-прайстан алғанмын. Мына тәтті сары ірімшікті кеше Артемнан алдым. Өте дәмді екен, шай ішуге енді керемет. Міне, кружканың түбіндегі сөз: пусть все твои мечты сбудутся, яғни сенің барлық арман тілектерің орындалсын деген сөз. Қандай керемет, я? Міне шай ішіп алғаннан кейін әлем базарына барып тамақ әкелдім. Лепешки, колбасу. Первый раз будем пробовать. Сосын құйрық алдым. Бұл 2700-ге шықты. Дайын. Қазақтың саласы құйрық еті. Дәмін көрем, сосын сіздерге айтамын. Сосын балық алдым. И самое главное, купила рыбу. Давно не ели, да, рыбу. Мынау сазан, да? Сазан. Мынау карась дейді. Осылай өздері аршып бөліп береді. Так, мына үлкенді 4000 алдым. 4000 бірдеңеге. Мына екеуі 600-ге шықты. Сонымен барлығына 5000-дай төледім. 4 адамға жетеді деп ойлаймын. Күн балыққа тоядым болдық. Енді мен мұны тұздап қоямын. Көп тұздамаймыз. Балықты көп тұздауға болмайды. Кәр арасын ашып, мен солай тұздаған жақсы көрем. Так, мінекей тұздадым. Қараңыздар, мына сазанның еті. Балықтың еті осындай қызыл бола ма? Как красная рыба, қып-қызыл. Дәмді шығар, я? Неге бұндай қып-қызыл? Әдетте ақшыл болатын. Кім біледі, неге мынандай қып-қызыл? Енді бұны біраз уақытқа қоя тұрамыз. Балық сорғу керек. Яғни кішкене су кету керек. Сонда жақсы қуырылады. Бірден қуырсақ езіліп кетеді. Мейлі майға қуырсаң да езіліп кетеді. Өйткені мынау су. Кішкене шамал болса да сорғу керек. Сондықтан 1-2 сағатқа қоя тұрамын. Ал қазір мына құйрықтың дәмін көрейік. Так, балығымыз сорып тұра берсін. Мінекей құйрықты тұздадым. Енді бұған аямай тұз сала беруге болады. Арасын осып қойдым. Осыны 3700 қалды. Арасына тұз жеткілікті салдым енді. Тұз сіңіп тұрсын, содан кейін бұны мұздатқышқа салып қоям. Сосын тамақ пісіргенде осыны жарит етіп қуырып, май қосам. Не осы құйрықтың майына пісірем тамақ. Енді мынаны көрейік. Жүп-жұмсақ май екен. Құйрық май. Әдемі құйрықтың дәмі ғой. Жүп-жұмсақ әдемі. Тамашанда, сонда қарны ашқанда, тамақ істеуге ерінген кезде нанмен жеуге болады. Бұны да тоңазытқышқа қоямыз. Мына құйрықты, жаңа тұздалған құйрықты балконға қоя тұрам. Балкон салқын, тұзы әбден сіңсін. Сосын тоңазып. Мына балықты қараңыздар, мен таң қалып тұрмын. Сазан түсі осындай. Енді дәмін жайрақ пісіргеннен кейін, қуырғаннан кейін сіздерге айтамын. Все, я пошла на балкон. Балконға қоя тұрамыз. Мінекей балығымыз біраз тұрды, 1-2 сағат, әлде де қарнымыз ашты. Сондықтан қуыра беремін, бірақ біраз сорғыды деп ойлаймын. Мінекей ұнға осылай аунатып аламыз, екі жағын. Так, бірінші мыналарды жіберек. Қызыл балығымыз жіберек. Дұрысын да деп ойлаймын. Алып кеттік па? Іске сәт деп жіберек. Он көп болса бұлай қағып жібереміз. Ана сазанның басы мен бір карасьті барлығын жеп тасалмаймыз. Сонда мұны мұздатқышқа салып қоям. Келесі жолы бір тағаммен қосып пісірермін. Мінекей мына жағы қызарды, қуырылды. Аударып, екінші жағын пісіріп жатырмын. Так, міне бірінші партия дайын, қуырылды. Міне екінші партияны қуырып жатырмыз. Біраз қызарғаннан кейін аударып екінші жағын
тура. Жарайды, дәмін көрейік енді. Дәмін көрейік. Қылтаны ірі. Қараңыздар. Дәмді. Менікі енді рекламадағы сияқты, жарнамадағы сияқты қытырлап тұрмай. Міне көктемде келіп қалды. Енді бұл Астана ғой, қар жатыр әлі. Бүгін аяз, ертеңнен бастап күн жылына бастайды. Достар, видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін алғыс білдірем. Рахмет, аман болыңыздар.